Армысыздар, құрметті Эльмира Тереева және топтастары. Біздің бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз ұлы түрік қағанаты, ғұн мемлекеті және тәңір. Бұл тақырып өте маңызды, себебі ол біздің ежелгі тарихымызды, мемлекетіміздің қалыптасуын және түркі халқының рухани дүниетанымын түсінуге жол ашады. Біздің мақсатымыз тек тарихи фактілерді айту емес, сонымен бірге көне түркі саяси әлемінің рухани болмысын жан-жақты ашу. Ендеше алғашқы сөзімен баяндаушыға беремін. Ғұн мемлекеті орталық Азиядағы ең алғашқы ірі көшпелі мемлекеттердің бірі. Ғұндар біздің заманымыздан бұрын 3 ғасырда күшейіп, ең кең далада өмір сүрген тайпаларды біріктіре алды. Олар әскери жағынан өте мықты болды, әсіресе атты әскерімен ерекшеленді. Ғұн мемлекетінің билеушісі Шаньюй деп аталды. Ғұндар Қытаймен жиі соғысып, орталық Азиядағы үлкен саяси күшке айналды. Олардың тарихтағы маңызы көшпелі халықтардың да қуатты мемлекет құра алатынын дәлелдеуінде. Ұлы түрік қағанаты 6 ғасырда құрылды. Бұл мемлекет те Еуразия кеңістігінде аса маңызды рөл атқарды. Түрік қағанаты Алтайдан Қара теңізге дейін созылған орасан зор аймақты қамтыды. Бұл қағанат түркі тайпаларын біріктіріп, олардың саяси бірлігін нығайтты. Ұлы түрік қағанатының ерекшелігі ол тек әскери күшпен ғана емес, сонымен қатар басқару жүйесімен және ішкі тәртібімен және ортақ атаумен, яғни түрік атымен тарихта қалды. Ал тәңір ұғымы көне түркілердің дүниетанымында ерекше орын алды. Тәңір аспан, көк, қасиетті күш деген мағынаны білдіреді. Ежелгі түркілер тәңірді бүкіл әлемнің иесі, адамның тағдырын белгілейтін жоғары күш деп таныған. Сондықтан тәңір ұғымы олардың өмірінде тек діни сенім ғана емес, сонымен бірге қоғамдағы тәртіптің, биліктің және бірліктің де рухани негізі болды. Осылайша ғұн мемлекеті көне көшпелі мемлекеттіктің бастауын көрсетсе, ұлы түрік қағанаты сол дәстүрді жаңа деңгейге көтерді. Ал тәңір ұғымы сол қоғамның ішкі рухани тірегі болды. Келесі сөзді талдаушыға беремін. Енді осы үш ұғымның өзара байланысына тоқталайық. Бір қарағанда ғұн мемлекеті мен ұлы түрік қағанаты екі бөлек тарихи кезең, бірақ тереңірек қарасақ, олардың арасында сабақтастық бар. Екеуі де көшпелі өмір салтына негізделген, екеуі де тайпаларды бір орталыққа біріктірген, екеуі де Еуразия кеңістігінде саяси ықпал жүргізген. Ғұн мемлекеті көшпелі халықтардың әскери саяси ұйымдасуының алғашқы ірі үлгілерінің бірі болды. Олар кең байтақты аланы игеріп қана қоймай, өз заманында қуатты әскери күшке айналды. Ал ұлы түрік қағанаты осы үлгіні одан әрі жетілдіріп, кеңейтіп, мемлекеттіліктің неғұрлым дамыған түрін көрсетті. Егер ғұндар тарих сахнасында көшпелілердің күшін шығарса, түркілер сол күшті этникалық, саяси және мәдени бірлікке айналдыра алды. Осы жағынан алғанда, ұлы түрік қағанаты ғұн мемлекетінің жай жалғасы емес, оның жаңа тарихи деңгейге көтерілген көрінісі болды. Тәңір ұғымы осы екі мемлекеттің рухани негізін теңірек түсінуге көмектеседі. Себебі көне түркілер үшін әлем жай ғана жер мен аспаннан тұрмайтын, ол киелі тәртіппен байланысқан бір тұтас жүйе ретінде қабылданды. Адам өмірі, қоғамның тынысы, билеушілігінің билігі, халықтың бірлігі тіпті табиғатпен үйлесімде тәңірмен сабақтастырылды. Сондықтан тәңір ұғымы тек діни сенім емес, ол көне түркі қоғамның ішкі рухани тірегі, дүниетанымдық негізі болды. Бұл ұғым адамдардың өмірге, билікке, тәртіпке және табиғатқа деген көзқарасын қалыптастырды. Демек, бұл үш ұғымды бір-бірінен бөліп қарастыруға болмайды. Ғұн мемлекеті тарихи бастау мен алғашқы саяси негіз, ұлы түрік қағанаты сол мемлекеттіліктің кемелденген әрі кеңейген көрінісі, ал тәңір осы қоғамның рухани өзегі мен дүниетанымдық тірегі. Үшеуі бірігіп, көне түркі әлемінің саяси, тарихи және рухани болмысын толық ашады. Енді келесі кезең сыншыға беремін. Тақырыпты қарастырғанда біз бір жақты пікірмен шектелмеуіміз керек. Ғұн мемлекеті мен ұлы түрік қағанаты біздің тарихымыз үшін аса маңызды. Олар көне дәуірдегі мемлекеттіліктің қалыптасуын, түркі халықтарының саяси күшке айналуын және рухани дүниетанымының дамуын көрсетеді. Бірақ тарихи тақырыптарды тек мақтаныш тұрғысында ғана емес, сын тұрғысында да қарастыру қажет. Себебі тарихта терең түсіну үшін тек жетістіктерді айту жеткіліксіз. Сонымен бірге оның күрделі даулы және толық анықталмаған жақтарына да назар аудару керек.
Біріншіден, көне дәуірлер туралы мәліметтердің көбі бізге сыртқы деректер арқылы жетті. Мысалы, ғұндар туралы негізгі мәліметтер едәуір бөлігі Қытай жазбаларында сақталған. Бұл дегеніміз ғұндардың тарихы көбіне өздерінің емес, басқа халықтың көзімен жазылған тарих, ал сыртқы дерек әрқашан толық әрі бейтарап бола бермейді. Сондықтан кейбір мәліметтер асыра айту, бұрмалау не болмаса бір жақты көзқарас болуы мүмкін. Сол себепті тарихшылар көне деректі салыстырып, олардың арасындағы айырмашылықтарды зерттеп барып қана қорытынды жасайды. Бұл бізге өткенді жай ғана қабылдамай, оған оймен және дәлмен қарау керектігін көрсетеді. Тәңір ұғымын да тым қарапайым түрде түсіндіруге болмайды. Кейде оны тек аспан құдайы деп қысқа қайырады. Бірақ бұл ұғым әлдеқайда терең әрі ауқымды. Ол табиғатпен, билікпен, адам тағдырымен халықтың дүниетанымының тығыз байланысты болды. Көне түркілер үшін Тәңір жай ғана діни сенім нысаны емес, бүкіл әлемдік тәртіптің үйлесімін және рухани тепе-теңдіктің белгісі еді. Сондықтан Тәңірді тек діни тұрғыда ғана емес, тұтас мәдениет философиялық құбылыс ретінде қарастырған дұрыс. Осы арқылы біз түркілердің әлемді қалай түсінгенін, өмір мен билікті қалай қарағанын жақсырақ ұғына аламыз. Үшіншіден, біз көшпелі мемлекетте тек соғыс арқылы бағаламауымыз керек. Көп жағдайда ғұндар мен түркілер жай ғана жауынгер халық ретінде көрсетіледі. Алайда бұл көзқарас толық емес. Олар басқару жүйесін қалыптастырды, әртүрлі тайпаларды біріктірді, саяси тәртіп орнатты және өзіндік рухани түсінік қалыптастырды. Яғни бұл мемлекеттер тек әскери күшке ғана емес, күшке ғана сүйенген жоқ, сонымен қатар қоғамдық ұйым, билік жүйесі және ортақ дүниетаным негізінде өмір сүрді. Сондықтан бұл тақырыпты терең әрі әділ түсіну маңызды. Тек сонда ғана біз ғұн мемлекеті мен ұлы түрік қағанатының тарихында шынайы орнын дұрыс бағалай аламыз. Келесі сөзді мен зерттеушіге беремін. Зерттеуші ретінде мен бұл тақырыптың рухани және тарихи тереңдігіне тоқталғым келеді. Ғұн мемлекеті мен түрік қағанаты жай ғана әскери бірлестіктер болған жоқ. Олар Евразия тарихындағы тарихи құбылыстардың бірі болды. Бұл мемлекеттер кең далада өмір сүрген халықтардың ұйымшылдыққа, тәртіпке және ортақ мүддеге сүйене отырып, үлкен саяси күшке айнала алғанын көрсетеді. Көшпелі өмір салты кейде қарапайым болып көрінеді, бірақ шын мәнінде ол өте күрделі қоғамдық ұйымдастыруды талап етеді. Кең аумақты басқару, тайпалар арасындағы байланысты сақтау, сыртқы саясат жүргізу, мұның бәрі жоғары саяси мәдениетті қажет етті. Сондықтан көшпелі мемлекеттерді тек жауынгерлікпен байланыстыру дұрыс емес. Олар өзіндік басқару жүйесі мен тарихи тәжірибесі бар қоғам болды. Ұлы түрік қағанатының ерекше маңызы түркі атауының тарих сахнасында айқын көрінуінде. Осы кезеңде түркілер өздерін ірі саяси және халықтық күш ретінде танытты. Түркі дәуірінен қалған жазба ескерткіштер олардың тек соғысқан халық емес, өз тарихын түсініп, одан қорытынды жасалай алатын ел болғандығын дәлелдейді. Ал Тәңір ұғымына келсек, ол көне түркілердің табиғатпен байланысын және әлемді тұтас қабылдағанын көрсетеді. Олар үшін аспан жай ғана кеңістік емес, тәртіптің, үйлесімнің және киелі күштің белгісі болды. Осыдан біз адам мен табиғаттың бір-бірінен бөлек қаралмағанын аңғарамыз. Сондықтан Тәңір ұғымы көне түркілердің ішкі мәдениетін, рухани деңгейін және өмірге деген көзқарасын түсінуге көмектесетін маңызды ұғым. Ол бізге олардың тек қандай мемлекет құрғанын ғана емес, сол мемлекетті қандай рухани негізде ұстағанын да көрсетеді. Келесі сөзді қорытындылаушыға беремін. Қорытындылай келе, ғұн мемлекеті, ұлы түрік қағанаты және Тәңір ұғымы бір-бірімен тығыз байланысты тарихи және рухани ұғымдар екенін дәлелдей аламыз. Ғұн мемлекеті көшпелі мемлекеттің алғашқы ірі үлгісінің бірі болды. Ұлы түрік қағанаты осы дәстүрді жалғастырып, түркі халқының саяси бірлігін күшейтті. Ал Тәңір ұғымы сол қоғамның рухани дүниесін, табиғатпен байланысын және билік туралы түсінігін көрсетті. Біз бұл тақырыпты әртүрлі қырынан қарастырдық. Баяндаушы негізгі мәлімет берді, талдаушы олардың байланысын ашты, сыншы күрделі жақты көрсетті, зерттеуші тереңірек мағынасына тоқталды. Осы арқылы біз көне түрік тарихының тек өткеннің бір бөлігі ғана емес, қазақ ұлттық санасының түсінуге де әсер еткен маңызды мұра екенін байқай аламыз. Сондықтан бұл тақырыптың негізгі мәні көне мемлекетте тарихын білу ғана емес, сол дәуірде халықтың дүниетанымын, рухани негізін және тарихи орнын дұрыс
назарларыңызға рахмет. Енді пікірталас бөліміне көшейік. Бұл жерде біз тек фактілерді қайталамай, тақырыпқа тереңірек қарап, ойландыратын сұрақтарды арқылы оның мәнін ашуға тырысамыз. Менің сұрағым талдаушыға. Көшпелі мемлекеттерді кейде тұрақсыз деп сипаттайды. Бірақ егер ғұн мемлекеті мен ұлы түрік қағанаты орасан зор кеңістікті бағындырып, ұзақ уақыт ықпал ете алған болса, онда біз мықты мемлекет ұғымын тек отырықшы өркениет өлшемімен бағалап жүрген жоқпыз ба? Бұл өте орынды сұрақ. Көбіне мемлекет күшін қала, қамал, тұрақты астан арқылы өлшейміз. Бірақ дала өркениетінің логикасы басқа болады. Ғұндар мен түркілердің күші тас ғимаратта емес, жылдам қимылдауда, тәртіпке бағынуда, тайпалардың ортақ мақсатқа жұмылдыра білуде жатты. Сондықтан олардың әлсіз деп емес, өз кеңістігіне сай ерекше саяси жүйе құрған мемлекеттер деп қарау дұрысырақ деп ойлаймын. Ал енді менің сыншыға деген сұрағым, сіздің ойынша әрі мемлекеттердің күйреуінен біздің көбіне сыртқы жаумен байланыстырамыз қазіргі таңда. Бірақ шын мәнінде мемлекетті әлсірететін басты нәрсе жау ма, әлде мемлекеттің өз идеясын жоғалту ма? Сіз қалай ойлайсыз? Меніңше ең қауіптісі мемлекеттің ішкі өзегінің босап қалуы. Сыртқы жау кез келген дәуірде болған, бірақ мемлекет ішінде ортақ сенім, ортақ мақсат, ортақ тәртіп әлсіресе, ең қуатты империяны өзі шайқалады. Ғұндар мен түркілер тарихы да мынаны көрсетеді. Саяси бірлік пен рухани тұтастық кеткен жерде сыртқы қысым әлде қайда қауіпті бола бастайды. Яғни кейде мемлекетті жау емес, өзінің ішкі әлсіздіктері жеңеді. Менің сұрағым зерттеушіге, тәңір ұғымы билікті тек күшейтетін құрал болды ма, әлде керісінше билеушінің өзі де жауапкершілікті жүктейтін моральдік өлшем болды ма? Менің ойымша, тәңір ұғымы тек билікті ақтаған жоқ, оны шектеп те отырды. Себебі көне түркі дүниетанымында билеуші жай ғана күш иесі емес, сонымен қатар халық пен әлемді тәртіп алдындағы жауапты тұлға ретінде қаралды. Егер билеуші әділетсіз болса, онда бірлікті сақтай алмаса, онда оның билігі де әлсірейді деген түсінік болған. Сондықтан тәңір ұғымы билікті қасиеттендіріп қана қоймай, оған талап та қойды. Мені модераторға деген сұрағым, егер біз бұл тақырыпты бүгінгі заман тілімен түсіндірсек, яғни ғұн мемлекеті, ұлы түрік қағанаты және тәңір ұғымы бізге бір ғана қандай үлкен ой үйретеді, қандай ой түйдіреді? Меніңше бұл тақырып бізге маңызды шындықты үйретеді. Халықты ұстап тұратын нәрсе тек қару немесе билік емес, ортақ сана, ортақ тәртіп, ортақ құндылық. Ғұн мемлекеті мен түрік қағанаты саяси бірлікті қаншалықты маңызды екенін көрсетсе, тәңір ұғымы сол бірліктің рухани негізін аңғартады. Яғни күштердің артында міндетті түрде идея тұру керек, идеясыз күш ұзаққа бармайды. Басты қорытындылай келе мындай ой түюге болады. Ғұн мемлекеті мен ұлы түрік қағанаты біздің мемлекеттің көшпелі үлгісін таныса, тәңір ұғымы сол дүниенің ішкі рухани өлшемін көрсетеді. Сондықтан бұл тақырыпты тек өткен тарихи ретінде емес, бүгінгі қоғамда да ой салатын құндылық ретінде қарастыруға болады. Бүгін біз ғұн мемлекеті, ұлы түрік қағанаты және тәңір ұғымының тарихи маңызын қарастырдық. Бұл тақырып арқылы біз көне түркі әлемінің саяси және рухани болмысын тереңірек түсіндік. Ғұндар мен түркілер тарихы бізге бірлік пен мемлекеттіліктің қаншалықты маңызды екенін көрсетеді. Ал тәңір ұғымы ата-бабаларымыздың дүниетанымы мен рухани құндылықтарын танытады. Өткенді тану арқылы біз бүгінгі болмысымызды жақсырақ түсініп, болашаққа сенімді көзқарас қалыптастырамыз.